Мухтар Әуезовтің бабасы Бердіқожа сауат ашқан ескі медресе мұражайға айналды. Түркістан облысының Қарнақ ауылында 3 ғасыр бұрын салынған көне ғимаратта жергілікті тұрғын күтіп ұстаған. 40 жыл ішінде 3000-ға тарта жәдігер жинақтап, көне Қарнақтың кезінде білім орталығы болғанын дәлелдеді. Бүгінде сан ғасырлық тарихы бар қойнауы сырға толы мұражайды тамашалауға мыңдаған турист келеді. Бұл ғимарат Қожа Ахмет Яссауидің шәкірттерінің бірі болған Шаммат Ишаның бастамасымен 1789 жылы мешіт медресе ретінде салынған. 1919 жылға дейін мұнда қазақ халқының бетке ұстар азаматтары білім алған. Өткен ғасырда жетім балалардың үйін айналып, кейін қараусыз қалған. Қарнақ ауылының тұрғыны тарихшы Бекташ Мирзай өңірдің тарихи жәдігерлерін жинақтап, көне медресені халықтық мұражайға айналдырды. Мұхтар Әуезовтің бабасы Бердіқожа деген оқыған берді. Шортанбай деген оқыған, Молда Мұса деген оқыған, көп зиялы қауымлар осы Қарнақта оқыған. Қазір мұражайда 2600-ден аса тарихи жәдігер сақтаулы, құрал сайман мен қару-жарақтың сан түрі, қыш пен мыстан жасалған құмыралар, әшекей бұйымдар, Қарнақ халқының метал балқыту, қолөнер мен егіншілік сынды түрлі кәсіпті ерте заманнан меңгергенін көрсетеді. 25 мешіт болған, 6 медресе болған. Берді көп яқтардың, көп Өзбекстандың, бүтін Қазақстанның басқа жерлердің кеп осында оққаным. Кейін таза реставрация жардан берді. Мәдени мұра бағдарлансымен істеттік. Сонымен мен сақтап қалдық. Бүгінде көне ғимаратты көріп, құнды жәдігерлер тамашалау үшін мұражайға жыл сайын 5000-ға жуық турист келеді. Өйткені ескі шаһарды аралап жүріп, сол дәуірдің бағзы мәдениетін, тұрмыс тіршілігін сезінуге болады. Алайда мұражай қызметкерлерін көне ғимараттың қазіргі жағдайы алаңдатады. Себебі жылыту жүйесінде құбырдан күмбезге су кетеді. Қабырғалары да ылғал тарта бастаған. Осылай жалғаса берсе, ғасырлар бойы сақталған көне ғимарат құлап қалама деп қорқады. Сондықтан жауапты министрлік қамқорлық танытса дейді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы.